Күн жакшы болсун баалык телекараушылар. Эфирде Карашай Шекер Шөкмөт телекомпаниясынын ногой бөлүгү. Студияда Асан Найманов берем соң кабарлар. Жердесибиз Ринат Найманов менен тербиялануучулары Гуру физкультура деп аталган спорт фестивалынын жеңүүчүлөрү болгондор. Токтомуз спорт школасынын күрөшчүсү Исмаил Кумуратов республикалык турнирде жеңүүчү болуп танылган. İkon Halk Aul Mektebinde öz gazetesi çıkıp basladı. Sultankhan Bagatovich Ajimambetov 1947 yılının 20 kaңтарында Dağıstan Respublikası'nın Karanoğay rayonunun Salutöbe aulında туған. Кишкейден алып билимге ынтылышлы ясадем Керу Осетия Республикасының Аджоникидзе қаласының Тау ауыл хозяйства институтының ауыл хозяйства производствосының электрификация факультетіне оқуға түскен. 1971 жылда институтты жоғары етімісілі тауыскен Эмсонда ілімі құлықшысы болып іс әрекетінде басылаған. 52 жылдың бойында болымды замандасымыз сол оқы институтта қайраттылық әрекетлейді. 2022 жылда Волгоградтың техникалық университетінде докторлық диссертациясында етімісілі яқылаған. Әлмісінен де басқа ол ноғайлардың Керу Осетиядағы топонимиясы манда қызықсынады. Көп жатлары қалған сынтаслары бар онда, әлгешікамда. Яшаған ауылардың атлары да бізге келіседілер. Тек басқалай айтылады, но сонда болып келіседі. Но менде бізде бір преподаватель маған айтқан, biz tez arada barayakız. Bar zatlar da sınıftaslar da bana kürsetek. Onlar asitler özleri daşı bir zat noğaylık iken onu şeşip alıptılar. Ayta bana kürsetek buladılar. Allah bürtse barıp zat noğayların, onda yaşaytan noğayların barayak adamlarımın yanılsın bir ikon kup olup barayakız. Bir 5-6 adam, 7 adam maş barayakız. Yoksa o baralmayatırmız. İnşallah bararız da olayım. O özü Asit'in bizde ertek buldu. Ozğan İmada Rusya'nın Yazıcılar Sayısı'nın Karaşay Şerkeş Regionluk Bölügü'nün председателі İslam Kubiyev правлениетін yığılısını ozğardı. Onun kılığında millet adabiyat sekciyalarının yetekşileri de katnastılar. İslam Hızırovich Ozğan yılda bajarılgan ıslerge belgi berek gelip tamamlarda soktu, en bu yılga yanı esaplarda da belgiledi. Yiğinin barasında millet adabiyatlarının örlendirudun, okuşlar madiologoslarda ozgarudun soruları keng tergeldiler. Izında bu yıldın yaz şağında yurtumuzun millet yazuşlarının birinci ortak yiğin tığın şıgaru aqında oy toktas alındı. İkon Halk Aulının Sovet Sayuzunun batırı Halmırza Kumukov atlı ortak bilimlendiru mektebinde Fakel degen atpan öz gazetası da şıgıp baslağan. Yaz kalemdaslarımız madiologostan aldıdağı reportajda qarağınız. Сосы мектеп окууга ымтылышлы шалыскыр балалары менен кең белгилі. Халкыбыздын жас аркаларын берк билимдер менен ажетсилөө менен мында шынтысы мында өз кесиптеринин усталары кардейдилер. Балалар тек окууга бет берип калмай, өз болмуктарын кыска кабарлар жазууда, сүрөтлөөдө, эм спортто да сынайдылар. Сол зат үчүн мында баары амалдарда түзүлгөндөр. Мектептин башчысы Фатима Унаджова окуучулардын ар күнүн кызыклуу этип беш алышады. Көп болмай точка роста бөлүгүндө мектеп газетасында чыгарып баслаганылар. Газета чыгаруу ул айлык да жеңил болмаган кулук. Сол ауыр ама пайдалы эмсилисти жашоого эндирүү менен мектеп окуучулары үйкөн абасылыктан карлейдилер. Сол газетти биз быйыл чыгарып басладык. Онда биз балдардын жашоо акында түрлүү конкурсларда катнашкандар акында алардын жетимсилер акында жазабыз. Оқытушылар пек қызықлы еліктілар бізім газетамызды сүйіп оқиыдылар деп сенеміз. Сосы газетті шығармаға бізім мектептің оқушылары қатынасадылар. Олардың ішінде бізде редакторымыз да бар, корректорларымыз да, нелеріміз де өзіміздікілер. Газетамыз бек көп еллар яшар деп сенеміз. Энте бек кызыклы этик болуп, аны биз карлейбиз. Сосы газетабыздын чыгууна да мектептин башчысы Фатима Темиржановна бек көп күчүн салды. Ол биздин жүрөгүбүздү көтөрүп, сосы газетти чыгармага керек, ногай тилинде, орус тилинде деп
Bizdi көтерди, yolga saldı, bek ikon razılığımızda aytamız. Mektepten türlü klaslarının okuşları gazetada baspalauğa hazırlıktı köredilir. Biz bargan kün olar özlerinin redakciyasında Fakel gazetasının mannan aldın şıkkan nomerlerindegi makalalarda tergeuge bağıslanan planyorka yayınlarında ozgarıp turu edilir. Benim kolumda Fakel degen gazet bar. Onda köp yardam yazıladı. Köp konkurslar zatlar, bayramlar hakkında yazıladı. Mine yoldaşlarım pamagat dediler yazbağa nan hakkından interview zat aladılar. Bizim şkolda sportmenlerin hakkından zattan yazsak, bayramların hakkından konkurslar zatlar bolsa son hakkından yazbağa yazsak solar süyediler. Ballar, oksalar, anglıklar, kazi bizde sportmenler bar eken, kazi bayramlar zatlar bolatan, konkurslarda özleri uçastuvat etskilikler. Мен репортаж адамлардан сурап жүрөмүн, интервью затлар алып. Сосо газета орус эм ногай тилдеринде баспаланады. Газетанын бетлеринде мектептин кайналуу жашоо, иги окутуучулары эм окуучулары, аулдун белгилүү адамдары акында көп кызыктуу макалаларды окума болоюк. Яз болсо да бас дегенче, биз басарларыбыз баспа амалын кеплеуде белсинде катнашадылар. Кыскасынан айтканда, алар кичкейден алып газета чыгаруунун сырларына үйрөнмөш алышадылар. Мен Кумратова Алия, 6-шы Б классының оқушысымын. Біз газетті жазамыз, пьеса, сценкалар, ноғай әдебиетінің классигі Фазиль Абдулжалиловтың пьесасын салдық. Фазиль Апасович Абдулжалиловтың пьесасы бізді бек көп затларға үйретеді. Оқушылар пьесаны бек яраттылар, газеті де сүйіп оқыдылар. Біз ноғайлар бұрынғы халықпыз. Мен өзім Қоңырат әйелдемін. Алдыда факел түрлі түсті балалар газетасы мыңлаған тиражлармен шығып, бізді қуандырар, ем сөзі яс адамдардың санынан да халқымызды журналистика тармағында айттырған шынты кеспі ұсталары шығарлар деп сенеміз. Асан Найманов, Меха Каракелян, соң хабарлар. Гүру физкультуры деп аталған Сауыр Асиялық конкурсын тамамлары бойынша Ноғай районының икон халқалының ортақ білімдендіру мектебінің ден қарулық культурадан оқытушысы Ренат Найманов еңуші болып танылған. Еңуші мен елғысып, толысынша хабарлама тіледік. Ринат Найманов көп еллардың бойында икон халқауылының Тоқтамыш футбол командасының тренері болып құлық етеді. Оның қолында тәрбиеланатын ер балалар футболдың көп сырларына үйренеділер. Ем ол өз болымықларымында халқымыздың атын жоғары өлшемдерді айттырадылар. Тренерлік әрекетімен біргесіне Ринат Исаевич туып өскен ауылының ортақ білімдендіру мектебінде ден қарулық культурадан оқытушы болып кетімісілі құлық етеді. Егерлігі ем іске мұқаятлығы арқалы ауылдасларын дайымды өз жетімістеріме қуандырып келеді. Ол өзінің оқушыларымен бірге яңларда волейбол бойынша гуру физкультуры деп аталған Саула Россиялық конкурсын тамамында еңуші болып танылған. О конкурсты мен өзімді оласынан естім. Ода школда бала оқытады. Ода сон мен де болып пилот едім. Сол сайнамайдар асқан ек. Сонда айттым, нәдей-нәдей проект бар, ролик етіп қайым, балаларды жеңген заттарын көрсетіп етіп. Бізде көп зат бар көрсеткен дейін. Найыл кросста участвовать еттік, районда бірінші орын алдық, футбол болды, футболдан бірінші орын алдық, шахматы болды, шахматынан да бірінші орын алдық. Спартакияда школьников болады, сөйлі түрлі-түрлі витлерден үш вит болды, уже үшеуінде бірінші орын алдық бізді, екен қалқын үш болды. Соң балаларды жиып, Еңген балар жиып, ролик етіп, олар айтты, өзім нелерін, мен де біраз мақтадылар. И сол конкурсқа ебердік сол видеоды. Сол еңген жатамыз айтты, көрістік, грамматамыз, медалярымызды. И сол заман кетті ме, звайын деділер, еңгесін деділер, сау болсындар, инвентар берділер, енте науыз алайту, енте келіктерді енте затлар. Бек керек затын оқылыққа. Ертенде бізде мені мерапияте болапында Сауи районының шоғылары келік. Назаттар сол жаңа бек керек. Бізде тоқтамыз алымызда еркін күрес, футбол, не, ару, развитий зат. Деп айтайым, ошы айтайым базовый вид спорталар деп саналады. Сол екі спортпен ару алсынады. Аде бар енте балалар алсатайым. Бір боксқа да баратайым. Палаба не дейді, разы жаттыға барады, ну, сами көп, не, времени берледі, футболмен бар ба. Школдарда, не, урокларда, не, ерде, мы сайна ойнарсак, бек сол момент выручет еді. Футболистеріміз көп, балистеріміз көп,
o sportman alsa bala sportivni bolatta o zatlar bizge de mine uroklarda bek kerek edi. Nemiz mende intermen kayım mına yangın inter geldi. O nav kemey turup da kayım kerek zat bolup olsa kayım direktorge barıp aytamız. Direktor sağ bolsun tabadı, pamayt edi bizge. Ne dedim? Kerek zatımız tabıp beredi. Şunun главный кулоо өтүнүз деп турады. Сол үчүн кулоомузда барады, результатта болады. Мына Икон Калкалынын сосу оңойлаштырылган Ярасык спорт залында биздин келетирген халкыбыздын өсүп бара турган жас явкасы спорттун көп түрлөрү мекерлейдер. Мына яңларда алар Салар Азиялык конкурсунда жеңүүчүсү болдулар, эм аларга спорттун көп түрлү ала садаклары инвентары берилди. Алдыда эмте сондай савгалары алардын көп болор, эм алар да спортпан айкасып халкыбыздын атын көп түрлү жерлерде айтырарлар деп сенемиз. Конкурстун жеңүүчүсү спорт ала садаклары менен савгаланган. Эм яңы спорт дисциплиналары, эм спорт проекттерине азырлануунун уюнчулук негиздери деген программа боюнча курсларын өтүүгө да шартламады алган. Энди болсо Ренат Найманов эми анын окуучулары алдыда сол конкурстун республикалык шерегинде катнашпага азырланат. Асан Найманов, Меха Каракелян, соңу хабарлар. Яңларда тхэквондо боюнча Ямал-Ненец автономиялык округунун алдышылыгы озган. Онда Адилхалк аулунун Лабытнанги калаасында жашайтаган Умар Виталиевич Аубекишев катнашып, сыйлы 3-чү орунду алган. Ул жердесибиздин Ямал-Ненец автономиялык округунун алдышылыгында катнашып тапкан биринчи жетимиси болду. Мунан алдын Салихард калаасында окутуучунун күнүнө багышталып озган сынаштарда катнашып, Умар Аубекишев баргылы орунга тийиштүү болгон. Жаш спортчуду сосо табынышы менен куттулайбыз. Озган имадан Ногайстан комплексы спорт школасынын Икон Калкалынын эркин күрөш боюнча Токтамыс филиалынын катнашуучусу Исмаил Кумратов эркин күрөш боюнча озган республикалык алдашалында катнашып, баргылы биринчи орунду алган. Жаш спортчуга жолугушуп, кубанышын бөлдүк. Спорт кичинен алып, адамдын тек ден саулугун беркитип калмай, низамдыкта да тарбиялайт. Соңгу замандарда Аллага шүкүр халкыбыздын жаш адамдары спорттун көп түрлөрү боюнча көп жогору жетимиштерге жетишедилер. Сондайлардын бириси Исмаил Кумратов да болот. Эр бала Сүрө ауылдын ортак билимдүү мектебинде 8-чи класста окуйт. Окууман биргесине эркин күрөш менде белсенди карлейт. Онун жетимисинде тренер окутуучусу Расул Сикалиевдин да өлүсү айлак экен. Бетөндө сол зат тренердин күндөлүк каныгыслык аракети босуна кетпей турган акында ашык беркитет. Бастап эркин күрөшкө мени мында атам мында записать эткен. Мага өзүмгө да жарайт эркин күрөш вообще. Мен көп сареналарга да барганмын. Бирерди да жеңгенмин, бирерди да жеңилгенмин. Болот анан даже моменттер жеңилет анан. Болот анан момент первый место алып келет анан. Второй, третий место алып келет анан. Болот анан ушул моменттерде. Вообще мен эркин күрөштүн акынан вообще билгейм. Мени мында атам алып келген и мага жарайт мында. Мен тренироваться этим керек. Мен бебемде тренироваться этем мында. Бебемде папам алып келген мында. Со арум вообще эркин күрөш ару спорт бул. Жашоого неге үйрөтөт? Ару жесткий спорт, сильный спорт. Мазалуу жаш болгондой, катуу жаш болгондой. Что бирде төбөлөстөн эле бирде күчүңдүн жеткендей чтоб смог за себя постоять. 14-чи каңтарда күрөшкө мен первый место алып келген мен турнирдин аты путь чемпиона сонда күрөшкөнүм. Черкесскте дворец спорта юбилейнийде болгон. Сонда күрөшкөм мен. Мага аруйда иде мени аперим сага кутулайман не деп айтайдылар. Роднойларым нерим сүйүнүгеди, өзүмдө сүйүнүмөн биринчи орунан үчүн. Исмаил Кумратов Токтамыс спорт школасынын али де маңлайы катпаган бала чагынан алып уюктайт. Мында күндөлүктү айлакта белсинде аракетлик бардырылат. Күйүздө ауылдын эр балалары өз болмукларын толу сынайдылар, эм эркин күрөштүн көп сырларына да үйрөнөдүлөр. Солардын ичинде Исмаил Кумратов да шалыс кырлыгын артып көрсөтөт. Немересинин кетимисине Забиткери Унажевти кадели сүйүнөт. Кайда айткан вопросун айтайын. Мен балаларыбыз Расул Сикалиевдин тренери.
Onun atası benim bir göz okumuz. Emin akın askı, benim jenim, kızım balası, yasın balları, mene, kütülümüz balarımızda emin akın. İyi sportman alsadı. Zatlik bende. Sabahımız bana İyim Rasulga sigarip ki. Onda treni var entebre o. O da benim ziyenim. Bunlar güzel. İyime de soy iyilik bozun emin. Aldı da sosu sportçikoladan da halkımızın adını savlay dünyaya ettirgan çempionlar çıkarılar dep senemiz. Asan Naymanov, Meha Karakelyan, soñu xabarlar. Ноғай халқымыз әлі орта өмірлерден алып өзінің сом білекілі, арслан жүректі ұлларымен айтулы. Міне сондайлардың бірісі Күмісудың бойында орналасқан Қанғыл ауылынан Исмаил Байрамбаевта болады. Ол 10 жылдың бойында греплинг, қол соғысы, панкратион бойынша тренер болып қылық етеді. Со қадір жылдардың бойында Исмаил замандасымыздың қолында тәрбиеленген спортшылар греплинг, ММА, панкратион, қол соғысы бойынша Россия өлшемінде өз жеңулерімен қуантырғандар. Сөйлік заманда оның үш тәрбиеленушісі спорт ұстасына кандидаттар болғандылар. Алты спортшы Ставрополь крайының Елма командасының санына да кірген. Яңларда Исмаил Байрамбаев 2023 жылдың ең де игі тренері болып танылға. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулер сақылайдылар. Мен сізбен тағы да бір емаға амандасамын. Яқшылықпен қалыңыз. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Что такое бюллетень? Мы с сестрой целый день рисовали бюллетень. Написали кандидатов, не забыли маму с папой. Наложили очень хитро много степеней защиты. Взяли маркеры цветные, делать знаки водяные. С ним пойдем голосовать, маму с папой выбирать. Но сказала мама: «Милый, бюллетень у вас красивый, только цифровой подсчет бюллетень ваш не пройдет. Ведь в России бюллетени маркируют лучше денег. Очень тщательно зашита в них мощнейшая защита. Ваша хитрость не сыграет, люди честно выбирают. Но мы с папой очень рады, что мы ваши кандидаты». Выбирать в стране свободно, важно, честно и удобно. В России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Что такое бюллетень? Мы с сестрой целый день рисовали бюллетень. Написали кандидатов, не забыли маму с папой. Наложили очень хитро много степеней защиты. Взяли маркеры цветные, делать знаки водяные. С ним пойдем голосовать, маму с папой выбирать. Но сказала мама: «Милый, бюллетень у вас красивый, только цифровой подсчет бюллетень ваш не пройдет. Ведь в России бюллетени маркируют лучше денег. Очень тщательно зашита в них мощнейшая защита. Ваша хитрость не сыграет, люди честно выбирают. Но мы с папой очень рады, что мы ваши кандидаты». Выбирать в стране свободно, важно, честно и удобно. Бесінші уытты Қарашай Шәкеш Республикада шуақлы күн. Черкес қаласында кеш ауада 5 градус елі. Күндіз ауада 11 градусқа дейін елі. Ноғай районында да күн шуақлы. Еркін Шақар поселогында кеш ауада 0 градус, күндіз ауада 8 градусқа дейін елі.